соғайық, қол соғайық. Келіңіздер, класс жетекшісімен ортаға. Жай, жай, асықпаңыз, асықпаңыз, ары қарай. Ары қарай, жоғары. Айналып келіңіздер, айналып, айналып. Шап! Ал ұстазымызды жоғары жаққа жайғастырайық апарып. Ал. Ал отырайық. Ал бірге тойлап, бірге өскен, өскен, ыстығы менен суығын бірге жүріп бөліскен, кластастар жүзін қайда. 30 жыл, 40 жыл, 50 жыл, 60 жыл бола берсін ары қарай да. Қалса, аман болсақ, басымыз қосылып отыра берейік. Біздің деніміз сау болсын. Ағай, көп жасаңыз, ағай, ауырмаңыз ешқашан да. Сізге рахмет. Ал, құрметті кластастарымыз, құрметті тойшы қауым, бәріміз қош келіп, қош көрісіп жатырмыз. Аман саулықта. Мына отбасыларымызда бір кішігірім дүние салған адамдарымыз болса, бәріңізге көңіл айтқан жеріміз осы жер болсын. Тойларыңыз болған болса, қызықшылықтарыңыз құтты болсын. Аман болайық, сау болайық. Ал, ағай, Әшірбек ағай, жақсы жаман 2 жыл қолыңызда тәрбие алдық. Айгүл екеуміз Никитиннан келіп, құшағыңызды жайып, қарсы алып, екеуміз де тәрбиеледіңіз ғой. Жыныңыз келсе, 10 круг жүгіртетін. Орыс мектептен келген бұзықтар деп 10 круг жүгіртетін еді. Сондай бір әдемі әп-сәттер. Иә, орысша сөйлеген қойыңдар деп, сондай сияқты. Рахмет, әуелі Алла, ағай ортамызда өстіп жадырап, күлкіңізден бір әдемі жарқын бір нелер шығып жатыр ғой шуақтар. Ортамызда жүре беріңіз, 40 жылдықта да өстіп ортамызда отырыңыз. Аллам сол күнді көруді, ортамызда отыруды нәсіп етсін. Аман болыңыз, отбасыңызға амандық тілейміз. Мына немереңіз үлкен университетке түсіп жатыр ғой, біздің де немерелеріміз сондай жақсы білімді, ғылымдылар болсын, жұмысты болсын. Ал кластастар, жандарым, 2 жыл өмір сүрсек те бір әдемі күшті қиямет күндер болды. Иә, бізде Никитина болды кеше 16-сын шақырды, бардық, бірақ бәрібір сіздерге жеткен жоқ осы кластарға. Аман болайық, еліміз, жұртымыз тыныш болсын. Жақсы күнде кездесейік. Біраз тілек айтамын деп шығып, что-то ұмытып қалып жатырмын. Құрметті, қадірлі жандарым, менің кластастарым, Әшірбек ағай, өте қуаныштымын сіздерді қайта қауышқанымызға, өте қуаныштымын. Не дейміз, мына аман есен, мынау қанша жыл, 2-3 жыл болды ма індет бізде? Індеттен өтіп, аман есен Келіп отырғандарыңызға көп-көп рахметімді айтамын сіздерге. Арамызда Әшірбек ағайдың отырғанына вообще қуаныштымыз. Негіденен келген білде бермейді. Вообще де бермейді. Совсем орысша. Деніміз сау болсын, отбасымыз аман болсын. Сосын баруға қорықтым да Шымкентке звондадым. Көке, маған басқа адам келіп тұр. Не болып жатыр дедім. Олар айтты, ештеңе айтпаңыз, кіріп шығыңыз деді. Кірсем сіздің балаңызға келген ғой. Ол айтады, ей, мен ағайынның баласымын ғой дегеннен кейін барып қана сөйлестім ғой. Аяқтан тұрып қызметтің бәрін атқарып берді. Рахмет сізге, сондай ұлдарыңыз бар екеніне. Бәрекелді, рахмет, иә, дұрыс айтасыз. Мына ата көз ұрпақ мен мақтанады дейді. Енді сіздердің құрметтеріңізге мынау неден Индиядан келген маталар ғой. Құдалық оборотта жүрген кезінде. Ал ортаға биге шығамыз, кеттік. Еркектерге платка жасамаған неге сонда не? Ал ортаға биге шығамыз, кеттік. Біз осындай тәрбиелі болып ер жеттік. Сіздің арқаңызда сізден көп тәрбие алдық, үлгі алдық. Осылай болып бәріміз жібіміз үзілмей осылай толқып тұрмын, ағайымды. Иә, ағай айналайын, не дейін, көп жасаңыз, 100 жасаңыз, әкемнің көзін көргесіз, ұлы тұлғасыз, тұлғаның тұяғысыз дегендей, біздің алдымызда өстіп не болып жүре беріңіз, сіздің үлгіңізді алып біз де жүре берейік. Мына сіздің арқаңызда біз міне үлкен қызметте, бәріміз бір-бір қызметке орналасып жүріп жатырмыз. Соның арқасында міне сізге бір сыйлығымыз бар үлкен, Құда қаласа. Бәріміз қыздарыңыздың, ұлдарыңыздың арқасында көп қызықтар өтті балалық шағымызда. Сол сияқты міне сыйлығымызды қабыл етіңіз. Ашайық. Ағай туысқан Мадинаға барсын деп. Иә. Міне ниет қылып сізге жай намаз, тақия, Құран кітап, Алланың жұмағында болыңыз. Иә. Міне таспысы бар, міне кітабы бар. Алланың өзінің құмарында болыңыз, Құда қаласа. Рахмет. Жайнамазын ашып ары қарай жіберіп жібермеңіздер ағайыныз. Тамада шақырғаннан кейін ол кісінің де еңбегін изнасиловать етудің қажеті жоқ. Орысша айтқанда, қазақша айтқанда қинаудың қажеті жоқ. Сондықтан да бұл кісіні адам деп, маман деп жалдағаннан кейін ол кісінің сөзіне құлақ түру керек. Ол бір. Екінші, мынау аман есен төрт көзіміз түгел қуанып кездескенімізге өте қуаныштымын. Өмір әрқайсымызды әр жаққа лақтырды. Әйтеуір сол мектеп қабырғасында алған білім, характер дейді ғой, мінез қалыптасты. Соның арқасында өмірде ешкімнен кем болып отырған жоқпыз. Құдайға шүкір. Келгендеріңізге, қадамдарыңызға гүл бітсін, ішпегендер қайсың, ішкендер қалсын. Ойнап айтамын. Ато тұрып кетіп қалса, бәрін жөйіп қаламыз. Әрқайсымыз әртүрлі мамандықтың иесі болдық. Мектепте оқыған Мен өмірде болған бір ситуацияны айтайын. Әшірбек ағай, сізге оны айтқан жоқпын. Мен қазір жұрттың көзінше айтамын. Мен істеген ұрлығым ашық айтамын. Бір күні Түркістаннан бір әрекет жасайтын болдым. Проблема налогтан шықты. Сосын Шымкенттен звондатқыздық, как обычно, и кеп залда күтіп тұрмын. Налоговыйда залда күтіп тұрмын мен. Сөйтіп тұрсам, бір ұзын жігіт келіп тұр да, сөйтіп айтады, сіз дейді, менің кабинетіме келіңіз дейді. Мен сөйлескен адамның иесі, шаңырағым мен шаттығымның киесі, ыстық сезіммен үнсіз ғана сүйесің, ханшайымым ау, бағымды менің жалғыз өзіңе сеніп, бақытты. Құрметті келіншектер, мына жерде ағарған ағарман үміттері, қашан көрсең жүретін күліктегі қаумалаған ағайын аманбысың, аманбысың. Мәншүк мектебінің қыз жігіттері. Мәншүк мектебінде 1992 жылы бітірген түлектер 30 жылдық кездесуіне қош келіпсіздер. Келіншек армандастар қайда, арзан достар қайда, замандастар қарлығаштар қайда екен. Ай, рахмет, рахмет, рахмет. Ұстап отырайық, өтініш. Енді бұл жерде